Технологиялық технологиялық рауажану марафоны, жоғары оқу орындарындағы ілімге құштар, қабілетлі жастардың инновация, стартап, технология, бағдарламаластыру бойынша білімлерін арттыру, жойбарла жарату һәм коммерцияластыру көлікпелерін қалыптастыруға бағдарлауда үлкен әхметке ие болып кетірген ләжлардың бірі. Пайтақтымызда марафонның Өзбекстан республикалық басқышы өткелмекте. Инновациялық жаңалықлар, стартап жаңалықлар жаратуға қызығушы жасларды қолап-қуатлау үмканиятын беретіғын марафонның ашылу салтанатынан хабаршымыздың репортажы. Бүгін заман тез пәтлер менен аралажланып бармақта. Адамлардың уақытын һәм қаржысын теже үшін жаңа стартап жойбарлар. Инновациялық жаңалықларды тұрмысымызға енгізу үшін үзленуден шашамай тұғын жасылар бар ымканиятларын іске салып әрекет етіп атырғаны жүді мақтанышлы. Технологиялық технологиялық марафонында міне осындай ең күшлі жасылар өз жаңалықлары жойбарлары менен қатынасып белесулер алып барады. Ашылу салтанатында сөзге шыққанлар жоғары оқу орындары студенттері арасында ең күшлі жаңалықлар жаратуға ынтасы жоғары болған жасыларды қолап-қуатлау ұмкайнатын беретіғын бұл марафонның ахметіне тоқтап өтіп, барлық жасыларға өметлер тіледі. Біз хәзір Бердағатындағы Қарақалпақ мемлекеттілік университетіндеміз. Бұл жерде жоғары оқу орындары студенттері арасында өткерілетін Техноуэйс технологиялық рауажлану марафонына старт берілмекте. Хәзір ашылу мәресімі болып атырпты. Қарақалпақстан Республикасы, Ташкент қаласы һәм сондай-ақ барлық одаятлардан 100-ден аслам жастар өздерінің стартап жойбарлары, инновациялық жаңалықлары менен бұл марафонға қатынасып атыр. Хәзір біз сондай жастар менен сөйлесеміз. Динара, бүгінгі марафонға қандай стартап жойбарыңыз менен қатынасып атырсыз? Жасларға технологиялар бойынша ең үлкен етібар қаратылға атырған болса, бұл Техноуэйс таңлауы әр жылы дәстүрі тәрізде өткізіп келеді. Бұл жылы болса Қарақалпақстанда, әйіне біздің университетімізде болғаны бұл үлкен қуанышлы жағдай, себебі Қарақалпақ жасларына системаластыру һәм IT тарауларына үлкен жолдар ашпақта. Мен бүгінгі жойбарға өзімнің онлайн дәрхана жойбарымен қатынасып атырман. Бұл жойбар 2024 жылы пайда болған һәм ұсыз жойбарымды қазіргі күнде халқымызға әнеметтік. Бұл халқымыздың сапалы дәрілерменен тәмелілеу, һәм олардың уақытын еледе үнемлеу бойынша қызмет етеді. Һәм бүгін біздер һәм қатынасушы сұпатында қуанышлы, һәм жауапкершілікті орында тұрмыз, себебі республикамыздың атынан қатынасып атырғандан кейін құда халесе орын алып, һәм де біздер сол ең жақсы стартап жойбарларды жеңіп алу ниетіндеміз. Себебі біз жастар сол берілген сенім, һәм сол сенімнің арқасында өздеріміздің стартап жойбарларымызды жараттық, һәм бүгін жеңімпаз болдық, һәм республикалық басқышқа шықтық, һәм республикалық басқыштарда өзіміздің жеңісімізді қолға кіртеміз деген үміттеміз. Марафонға 100-ден аслам, соның Қарақалпақстан Республикасының 37, Ташкент қаласы һәм ойлайтылардан 66 жастың ең жақсы деп табылған инновациялық жаңалықлары, стартап жойбарлары жеңімпаз деп табылған болса, енді олардың арасынан адамлар үшін пайдалы, уақытын қаржысын тежейтұғын басламаларын сайлап алу һәм тұрмысқа енгізу төрешілерге қойылған басты талаплардың бірі. Білімлендіру, медицина, экономика, фармацевтика, қолласы барлық тарауларда жастар өз жаңалықлары менен қатынасып атыр. Мен бүгін Техноуэйс марафонына өзімнің Travel in Karakalpakistan мобил бағдарламасы арқалы қатынасып отырған. Ол бағдарламаның ішінде өзіміздің қандай қадіретларымыз бар, қандай миллилігімізді білдіретін, қандай тарихи орларымыз бар, рестораларымызда қандай милли тағамларымыз, қандай Европа тағамлары, хаммесі сол мобил бағдарламаның ішінде жайласқан болады. Сол бағдарлама арқалы қатынасып отырған бұл туризм һәм өзіміздің жасларымызға деген миллилігімізді танту болып табылады. Мені лойхам Smart House ақылы үй, яғни өзбек тілінде үйді контрол қылыш. Яғни неме, сіз бұрын бір мехманге кеттіңіз, я үш жайдасыз. Үйіңізге мехман келді. Үйіңізге мехман келген вақытыда сізді барышыңыз керек, лекін ылажыңыз жоқ. Үйге кіріп тұр, яки кім келгенді көрішіңіз керек. Кім келгенді көріп беймалал, сіз shu xonaga kirib tur, aynan qaysi xonaga kirishini yoki kontrol qilishini to'liq kontrol qila olasiz. Bu sizga qulaylik, ya'ni uydagi jihozlarni to'liq kontrol qilishingiz, misol choy qo'yish va hokazo, yoki uyingizda xavfsizlik tizimi. Gaz hidi chiqishi mumkin. Gaz hidi chiqqan vaqtida sizga yoki xabarga yoki siz o'zingiz uni kontrol qilib qo'ya olasiz. Ya'ni gaz hidi chiqqan vaqtda ma'lum bir foiz koeffitsient hisoblanadi. Agar shuncha foiz oshgan bo'ladigan bo'lsa,
Рузики, я мрожат калиш, яки камрах буладиган бўлса, яки сизни ўзингизга деразалар автоматик тарзда маълум бир фоиз, 15% очиладиган деразалар бор. 15% очиб қўяйиз. Яъни уйингизда хавфсизлигини таъминлаш учун. Мен айнан шу лойиҳа билан масофавий бошқариш тизимини, уй жиҳозларини лойиҳасидан қатнашаман. Бұндан соң марафон қатынасушылары үшін семинар-тренинглер шөлкемлестірілді. Бүгінгі технологияның жедел пәтілерменен рауажанып баратырған бір дәуірінде жастар өздері ойлап тапқан бағдарламаларының ахметін еледе күшейту үшін ізденіп баруы керек. Өткерілген семинар-тренинг қатынасушыларға міне осындай ымкайнатты берді. Ытыбарлы тарапы инновациялық жаңалықлардың шешімлері бойынша да қатынасушылардың білдірген пікірлері жүді ахметлі. Еслетіп өтеміз, бұл марафон 7-11 октябрь күндері аралығында болып өтеді, һәм жеңімпаз болған жастар үлкен ымкайнатларға ие болады. Әлбетте, патент алу ымкайнатын қолға кіргізген жаңа бастамалар тұрмысымызға енгізіп, бұқаралардың мұқтаждығын қанатландыру үшін жүді ахметлі.